Сәлемет пе, оқырман. Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін ерекше дәмді бауырсақ әзірлейміз. 300 грамм жылы сүтті ыдысымызға құйып алып, 50 грамм қантты себелеп тұрып салып, қантымыз ерігенше араластырамыз. 7 грамм дрожжи ашытқыны салып, әбден ерігенше араластырамыз. Бізге керегі 500 грамм ұн. Осы 500 грамм ұнды 2 рет електен өткізіп алдым. Електен өткізу ұнға ауаны қосады. Бұл пісірілетін бауырсағымыздың жеңіл және жұмсақ болып шығуына көмектеседі. Осы 500 грамм ұннан 100 грамм алып, біздің апарамызға, қамырымызға қосамыз. Тек қана 100 граммын қосып, апара жасаймыз. Міне, енді апарамыз, қамырымыз дайын болып қалды. Енді бетін жауып, сүлгімен орап, жылы жерге қоямыз. Қамырымыз көтеріліп қалыпты. Енді тағы бір араластырып, екі жұмыртқаны бірте-бірте жарып араластырып, тұзымыз саламыз және бөлме температурасында еріп тұрған 50 грамм сары майды салып араластырамыз. Қымбатты оқырман, барлық видеода төменде описание бөлімінде барлық өнімдердің граммдары жазылулы тұр. Сол жерден қарап алсаңыздар болады. Енді қалған ұнымызға осы қамырымызды бірте-бірте құйып, сұйықтау қамыр болады. Одан қорықпаңыздар осы қамырды. Билеп. Аламыз. Қымбатты оқырман, қазақ тілді каналдың дамуына өз үлестеріңізді қосыңыздар. Каналыма жазылып, комментарий жазып, лайк басыңыздар. Міне осы қамырымызды үстелдің үстіне салып, қолымызбен 10 минуттай араластырамыз. Жақсылап тұрып, 500 грамм ұннан, жаңағы ұннан шыққан осы қамырды осылай араластырамыз. Бұл қоюланып, міне осындай керемет қамыр болады. Артық 1 грамм ұн қоспаймыз. Қамырымыз көтерілген соң, тағы да үстелімізге алып, обменка жасап, қайтадан ыдысымызға салып, көтерілуге қоямыз. Міне қамырымыз көтерілді. Енді үстелімізге өсімдік майын жағып, қамырымызды
Тағы бір илеп. Иін қандырып, тағы бір осылай илеп аламыз. Енді қамырымызды екіге бөліп, қамырымызды суға дайындаймыз. Үстелге өсімдік майын жағып, қамырымызды илейміз. Қамырымызды қалың қылмай, өте жұқада қылмай, 1 сантиметр шамасында, қалыңдығы 1 сантиметр шамасында қамырымызды ысып аламыз. Түрлі формада кесуге болады. Мен мына су ішетін стаканның көмегімен дөңгелектеп кесіп алдым. Енді бауырсақтарымызды 10 минутқа көтерілуге қойып қоямыз. Ысымызға майымызды құйып, қыздырып алдық. Енді бауырсақтарымызды салып, әдемі етіп пісіріп аламыз. Бауырсақ өте дәмді, жеңіл, қош иісті болып піседі, ұзақ сақталады. Сондықтан сіздер де пісіріп қараңыздар. Видео ұнаса лайк басып, каналыма жазылып, достарыңызға бөлісіңіздер. Комментарий жазыңыздар. Міне осындай әдемі, дәмді бауырсақ пісіріп алдық. Ас болсын. Жеп жеңіл.